Жанжал болған кезде сіз көзіңізбен көрдіңіз ба, Вы видели, олардың ішінде кәмелетке толмаған жас баланың болғанын? Во время конфликта вы видели, что среди этой толпы есть несовершеннолетние? Нет, не видела. Жоқ, көрмедім. А қаншалықты жарық болды ол жерде, освещение, Насколько было айдың жарығы болды освещение ма, было, сіз көре алмайтындай? Чтобы вы не видели? Ну, вечернее было освещение. И Кешкі жарық болды. Я, получается, я же просто прошла в магазин, зашла, и буквально через несколько минут я обратно оттуда вышла. Мен магазинге И келдім, после кірдім. Этого у них там завязалась Бірнеше драка, и минуттан кейін я шығып кеттім. Не заметила, кто из них как что там делает. Я Содан увидела кейін только, олардың как арасында дверь төбелес кто-то болып кетті. Пинает, и Мен как байқамадым оның Нуркияс кімнің падает. қандай Вот екенін. все. Біреу есікті тепкенін И көрдім, соны Ильястың құрап как оружие, вот пацан выбежал, и Одан как кейін он оружие вытащил. Қарумен бір бала жүгіріп Потому что шыққанын сразу уже көрдім. Вспых, сама услышала два выстрела. Өзім екі рет оқ атылғанын естідім. И Оқ сіздерге қарап атылды ма или жоғары В қарап вашу атылды? Сторону был направлен. Я же только что же сказала. Первое было воздух, а второе уже было направлено на пацанов. Біріншісі Ну, ауаға получается, атылды, со стороны екіншісі к нам. Жігіттерге Жақсы, қарай рахмет. бағытталды. Потому Сразу. Что я со стороны Қойыңыз. Машины стояла.